түркия табиғи газ импортына сұранысты бейлдан бастап төмендетуге ниетті ел билігі бұл мәселе наурызда қара теңізде іске қосылатын кен орны арқылы шешілет деп топшылап отыр өндіріс көгілдір отын тапшылығы мәселесін толық шешалама өңірдегі тілші меруерт қанағат зерттеп көрді түркия 2030 жылы ішкі газ сұранысының жартысынан көбін отандық өндір сошақтары арқылы өтеуді жоспарлап отыр елдің энергетика және табиғи ресурстар министрі фатих дөнмес энергетика түркия дәуірі саммитінде осылай деп мәлімдеді айтуынша ашамамен үш жылдан кейін газ өндіру 15-16 миллиард текше метрге жетеді бұл анадолы жерінің көгілдір отынға деген сұранысының газында қара теңіз газы қазіргі қормен 30 жылдық қажеттілікті қанағаттандыра алады жаңа кен орындары ашылған соң мерзімі де ұзарып отырады табиғи газды тасымалдау тарату және сақтау жұмыстары кемінде 50 жыл немесе одан да көп мүмкін жаңартылған энергия көздері сол сияқты әрбір нысанның пайдалану мерзімі кемінде 30-35 жыл түркия табиғи газды сырттан тасымалдау тәуелділігін қара теңізде табылған отын қоры арқылы азайтуға ниетті мұнай және газ кен орны өндірісі наурыз айында іске қосылып отыз 40 жылға дейін бұрғылау жұмыстарын жүргізеді түркия энергетикалық стратегиялар және саясат зерттеу орталығы директорының сөзінше елдегі энергия импорты тапшылығы жаңа кен орындары жұмысы арқылы қанағаттандырылады қара теңіздегі мұнай газ қоры 710 миллиард текше метр шамасында өндіріс кезең кезеңмен жалғасады алғашқы этапта жалпы тұтынудың он пайызын алмастыратын тәулігіне 10 миллион текше метр өндіру көзделген осылайша мемлекет айына 1 миллиард доллар үнемдей алады шығындар тоғыз миллиардтан 8 миллиард долларға дейін қысқарады ағымдағы жылдың наурыз айына жоспарланып отыр одан кейін қырық миллион текше метр табиғи газ өндірісі күн тәртібінде оны екі мың жиырма жетінші жылы жүзеге асыру жоспарланған түркияда мамыр айында халықтық сайлау өтеді наурызда іске қосылатын мұнай және газ кен орны биліктегі ердоғанның саяси додадағы үлесін арттырмақ дейді мамандар жалпы ел табиғи газдың 99 тоғыз шетелден импорттайды қазіргі уақытта түркияға негізгі газ жеткізушілердің бірі 44% пен ресейден тасымалданады одан кейінгі үштікті Азербайжан Алжир және иран иеленіп тұр меруерт қанағат түркияда